Сәлем, сәлем, достар! Бүгін мен сіздермен нуай муай осындай бүгін ойыншықтар, короче, тіріліп кетуі мүмкін да. Енді сол ойыншықтар, короче, тіріліп кетеді, содан қашуымыз керекпіз. Короче, ойыншықтар не үшін тіріледі, айтайын ба? Короче, бөпелер неше түрлі мультфильмдерге сенеді ғой. Сол, мысалы, андай цирктегі андай қорқынышты бір беті сызылған, күлген сияқты сызылған, сондайға сеніп, бүйтіп не істегеннен кейін ол ойыншықтар тіріліп кетеді да. Соған бүгін осы ойыншықтардан қашатын боламыз. Короче, мен бірінші рет ойнағаннан кейін вообще түсініп жатқан жоқпын. Так, мынау поезд сияқты ма, не мынау, достар? Қараңдар, мынау поезд сияқты ма, либо бас сияқты ма? Міне, мінсем, жүрмейді че то или жүріп көрейік. А, вот, ой, ой! Короче, достар, ұтылып қалдым. Короче, басынан мынау не істерімді білмей қалдым ғой, е мое. Так, мынандайлардан, короче, секіреміз. Короче, достар, сіздерге өздеріңізге ұнайтын ойынды маған комментарийге жазып кетсеңіздер, мен сол ойынды міндетті түрде ойнайтын боламын. Так, секіреміз. Мына жақта не істейміз? Мынау жасыл бір бәле. Короче, мынау астыға түседі екенбіз ғой. Короче, астыға түсе береміз, түсе береміз. Сосын мынандай тағы бір трубаға, сосын шарикка, тағы көк шарик, қызыл шарик, сосын мынандай труба, одан кейін тағы астына, потом, так, мынау мынада мен шыға беретін болады қайтып уже на какой то под котелью. Так, короче, мынаған тимеу керек, иә, тез тез өтіп кету керек. Тағы да ұтылып қалдым. Так, басынан тез тез өтіп кету керек, мынау жанбай тұрғанда. Бірақ тез жанады екен, аз ақ уақыт беріледі екен ше өтуге. Е мое, oh my god! Все, все, все. Так, мынадан өтіп алдық. Енді келесі кезек мынандай трубочка. Одан кейін так, тағы да мінеміз, тағы да мінеміз. Бұл енді андай трубалар бар ғой, прям жіңішке ше, реально прям жіңішке. Е мое, одан прям секірсең, әрең секіресің ғой да табы. Ну, нормально, норма, 8/10. Так, мынандай типа бокс. А, жоқ, жоқ, помните, достар, андай бір қорқынышты мультфильмде, оның киносы да бар, мультфильмде бар, сонда, короче, бір сайқ клоун болады, сол клоунның қолына ұқсайды екен. Достар, білесіздер ма, мынау ше, осы көрсеттім ғой жақында, сол бүкіл побегтерде бар ғой. Побег из тюрьмы да бар, побег из школы, бүкілінде осындай нәрселер бар ғой почти. Так, короче, сосын мынандай трубаларға мінеміз. Мынау прям жүре бересің, жүре бересің, жүре бересің. Короче, тағы да жүресің, сосын тағы да жүресің. Достар, түсіп кеттім ғой, достар. Так, басынан тағы да труба, тағы труба, тағы труба деп айта берсең, иә. Короче, мә, достар, ойлаңдаршы, мынау шын өмірде болады да. Бірақ реально шын өмірде болған кезде сендер мынадан өте алатын ба едіңдер? Е мое, прям ойын ғой. Еще асты аппақ, прям терең екенін прям көрсетіп тұр да. Е мое, бір секундта көріп ақ талып қалатын шығарсың, иә. Мынау прям жіңішке труба ғой, достар. Е мое, бағана айттым ғой, ана трубаны 8/10, жіңішкелігі 8/10 дедім ғой, ал мына трубаның жіңішкелігін 2-ге қоятын едім. Мә, прям жіңішке. Енді одан да жіңішке трубалар бар негізі. Сіздерге ол трубаны көрсетемін қазір, вроде болатын шығар қазір. Маған есікті өздері ашып берді, понимаете? Так, мәссаған, мынау не деген қорқынышты! Қараңдаршы, шын өмірде бар емес па? Қолдарыңды осымен кесіп алсаңдар, иә. Айбай! Так, кеттік, мынандай лестницаға мінеміз. Тез, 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 тез! Ой, былай емес, түзу мінуім керек еді ғой, қайда қарап жүрмін? Так, түзу мінейік, төбеге, төбеге. Все, мынау аспан көрініп жатыр ғой че то. Так, не істейміз? Так, бұл жерде не дейді? Can I... Я слышу, как колонны стремятся, пройдите на колесо обозрения. А, колесо обозрения деген типа мынау домалақ бар емес па? Көк төбеге барасыңдар ғой, сол жерде осындай домалақ бар емес пе? Сондай болады, короче. Сондайға мін, мін дейді. Ёшкин Матакошкин, достар, айбей, жаман қорқынышты болды. Так, короче, басынан. Достар, мен сіздер үшін прям әрең дегенде, миллион попыткадан әрең дегенде осы кезеңге әрең дегенде жеттім, короче. Соны бағалап кетіңіздер, комментарийға өздерің жақсы көретін ойындарыңызды жазып кетіңіздер, достар. Мен ше прям миллион рет ойнадым. Осы видео ұзақ болмас үшін мен қиып тастадым ше. Мә, достар, анау кезең енді қиын болды. Карусельге, қараңдаршы, отырамын да, одан кейін ұстап ала береді. Мә, дым түсінбей қалған соң, короче. Так, короче, келесі кезең. Уф, наконец келесі кезеңге өткеніме қуанып кеттім ғой, ё-моё. Так, кеттік. Мынау жіңішке бір бәледен өтеміз, короче. Бірақ бұның жіңішкелігіне мен 10-нан, ну, 5 қоятын едім ше, нормально. Так, мынау шарик қызыл, потом, так, кішкене нормально қылып алайық. Потом көк, потом енді последний. Уф, мә, достар, кішкене последний, реально последний қалып еді. Ладно, посмотрим. Так, кеттік. Мына 10-нан 5 балл қойдым жіңішкелігіне, соған мінеміз, мінеміз. Достар, қараңдаршы, прям аз қалып еді. Түф, ладно, енді кеттік. Мынау соңғы попытка. Так, кеттік. 10-нан 5 балл қойдым, иә, 5 балл жіңішкелігіне қойған. Мынау не? Тақтай жоқ, қалай түседі? Қалай түседі? Тақтай маған қалай түседі? Ағаш, ағаштан жасалған тақтай ма? Тақтай қылып қой деп бір бәле түседі ғой. Ладно, енді көкке. Мынау адам өтіп алсыншы, не қой, жалғасып кетті ғой. Так, жасылға енді, потом мынандайға, енді лестницаға мінеміз. Мына адам қайталайды, достар. Мынау, короче, Мир фантазияға барғандағы аттракцион. Прям күшті, прям адреналин, енді айта алмайсың. Прям резко түсіп қалады, жүрегің де түсіп қала жаздайды ғой. Мынау деген енді айта алмайсың, кайф болды. Так, ойнаңыздар, мына ойынды точно ойнаңыздар. Атын, бүкіл обложкасын, бүкілін қалдырып кетемін ғой, иә. Сол кезде ойнаңыздар, прям күшті, қызық реально. Так, мынау ине ма, не? Айбай, тиіп кете жаздадым ғой. Мынау острый такой, прям қорқынышты десең, иә. Так, мынадан қалай өтемін? Әу, пиу, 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 ква, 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 ква. Басынан ква, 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 ква десең, иә. Так, кеттік. Мына тағы да өтеміз ба сонымен? Ладно, че тұр? Мына адам мына жақтан тоқтап тұр. Келесі енді. Так, последний, последний. Опа, уф, наконец-то. Так, не дейді? Только один способ узнать. Мынау қандай портал? Только бір ғана способ бар, не портал екенін білуге болатын дейді. Короче, мынау сынаққа толы бір портал ғой. Короче, кірем. Құлай бердім ғой. Короче, кіреміз, потом секіреміз. Маған, достар, ұтылғаннан кейін ше, андай поддержка ретінде сөздер шығатын болыпты, иә. В следующий раз точно будет удачно деп па, бір бәлелер шығатын болған ғой, иә, байқадыңыздар ма? И енді мынау мен үшін енді оп оңай. Мынау не? Мынау кекірік па, не? Қандай ауа мынау? Короче, осындайдан тез тез өтіп кетеміз. Сосын мынандай секіре, ай, а, уф, ай, ей, не болып қалды мына? А, болды, уф, наконец то сондай, короче. Ойбай, мынауың деген жіңішкелігі 10-нан 0 ғой тегі. Прям, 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 прям жіңішке ғой. Мына секіру невозможно ғой. Достар, мені қолдап, лайк басып кетпейсіздер ма? Так, өтейікші енді. Так, мына, уф, наконец то біттім. Так, мыналар бар екен ғой, мына спичка, спичкадан да жіңішке ғой, иә. Так, короче, мынау не? Этот желтый портал очень быстрый. Помогает тебе быть быстрее. Тез болуға рұқсат береді екен. Ой, рұқсат береді деп. Ой, той, ұтылып қалдым. Так, басынан. Қайтадан өтеміз. Короче, бұл да прям қатты қиын болды. Енді кішкене жартысын қиып тастадым, потому что реально қиын болды мынау. Білмеймін, тез жүріп тоқтап қаламын біресе. Мә, достар, қараңдаршы, прям қиын ғой. И то ше, мына аяқ прям асты қорқынышты болғаннан кейін өзің де қорқып кетеді екенсің, ё-моёшкин. Так, последний ғана. Ой, мә, мынаны так неожиданно да. Так, последний, все, уф, наконец то енді көк. Так, ары қарай көкті жалғастырайық. Бұл көкте, короче, тез секіру үшін көмектеседі екен. Так, секіреміз. Вот удачно да, еще прям теңдей. Так, мына жаққа секіреміз тағы да. Прям нормально екен осы көк, нормально да. Бірақ сары мен үшін реально қиын болды. Білмеймін, біресе жоғары, ой, біресе ерте секіріп қоямын, біресе кеш секіріп қоямын. Мынау прям оңай. Так, енді это последний либо предпоследний. Так, это последний да. Значит, төбеге секіреміз. Міне, вот төбеде орын тұр. Опа, енді сары. Это сары не үшін? Так, болды. Ей, достар, қайда кетіп қалдым? Ё-моёшкин. Так, басынан қайда кетті? Туй, тағы ұтылып қалдым. Жоқ, бұл мен телефон, мен теле, достар, мен телефон дұрыс ұстап отқан жоқпын ба, білмеймін. Қуып жатыр, не қайтемін? Қайтадан секіре алмай қалдым. Уф, ах, это должен быть больно, конечно, больно еще. Уф, так, басынан. Так, басынан, достар. Енді точно, енді точно, точно, точно. Аха, жоқ, достар, мен қайда кетіп қалғанымды білесіздер ма? Мен Южный Кореяға кетіп қалдым ғой, білесіздер ма? Жоқ, білесіздер ма? Южный Кореяға кетіп қалдым ғой сіздер үшін. Так, кеттік, сарыдан секіреміз. Секіре алмай қалдық қой, біріншісінен даже секіре алмай жатырмық қой, достар. Ё-моёшкин мат, так, кошкин саған. Так, кеттік. Не мынау? Қайта қайта құлап жатырмын мына жақтан. Мен секіре алмай қалып жатқан сияқтымын. Так, секірдім мен, точно секірдім, точно. Енді не? Лаваға. Уф, достар, лава бассейн сияқты тұр ғой. Наконец то біз жеңіппіз, достар. Бәріне сау болыңыз. Және де нуайка муайка, именно менің осы каналыма тіркеліп, комментарийге қандай ойын ұнайды, соны жазып кетсеңіздер, міндетті түрде, прям міндетті түрде ойнайтын боламын. Подписаться деген кнопканы басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.